Қаланы жаяу аралаған облыс әкімі заңсыз орнатылған қоршауларды алып тастауды талап етті. Дәлелдерек айтқанда, рахат ойын-сауық кешені мен қоныс спорты сарайының артқы жағындағы аула аралық жолдарды көпшілік пайдалана алады. Ал кәсіпкерлер болса, шамамен 5 жыл бұрын қоршап алған. Облыс әкімі баспасөз қызметін хабарлауынша, бұл жерлер орта және шағын бизнеске жалға берілген. Өңір басшысы құқық бұзушылықтарды жойып, іргелес жатқан аумақты санитарлық тазалау жұмыстарын жүргізуге бір апта уақыт берді. Қарамайсыңдар, мына жерді қалай беріп жатыр бұл? Бұл жерде негізі допат отырып, арендаға оформлить етіп қойған. Ау. Арендаға оформлить етіп қойған. Иә, ну арендаға не үшін оформлить етесің? Адамды жүретін жолдарды неге арендаға бересіңдер? Қаланға әкімдік кезінде солай беріп жіберген. Все, қалай бердіңдер, солай қайтарыңдар. Сондай-ақ, Ералы Тоғжанов спорт сарайының артқы жағында орналасқан жер учаскесін тексерді. Қоршалған аумақ жақында сот арқылы мемлекетті қорға қайтарылды. Өңір басшысы қысқа мерзімде учаскені пайдалану жөнінде ұсыныстар дайындауды және оларды қоғамдық кеңестің талқылауына шығаруды тапсырды. Қалалық оқушылар сарайының артында қараусыз қалған футбол алаңын да абаттандыруды тапсырды.